Алматыда ауызашар уақыты жақындап қалды. Бүгін мен аузымды кім ашып береді? Әрине, менің жаным. Бұл мен деп. Бұл мен. Аппақ аппақ қар, жер бетінде су. Аяға жүгіріп қойшы жан. Көрейін сен жүгіргенін. Давай. Мәссаған. Жүгір, жүгір. Ай! Қармен атып. Ауа райы күшті болып тұр прям. Сосын айтпаңыздаршы, не болып кетті, бүйтіп кетті, бұл не деп. Бұл Алла тағаланың өзінің қалауы осындай. Алланың нұры жауып жатыр достар. Иә, оразаға наоборот сендерге көмек. Не, бірақ суық, қалың киініп жүріңіздер. Шүкір Аллаға. Алматылықтар бастап кеттік ағайындар. Басқа қаладағылар ренжімеңіздер. Сіздерге сәл ғана уақыт қалды, шыдаңыздар, ә? Біз бастап кеттік. Ас болсын. Көңіл күй тамаша менде депші. Сразу көңіл күйің орнына келеді, кішкене. Түрің өзгеріп, кішкене бір сүйкімді болып қаласың ба, сондай болып қалады екенсің. Қабыл болсын, ас болсын. Бұл не деген қуаныш, бұл не деген бақыт. Тамақ ішейін деп жатыр, ауыз ашайын деп жатыр жаңа. Ауыз ашуға 5 минут қалды. Ей, 3 минут. А, 3 минут қалды. Үйтіп көбейтпе, қарындас. Үйтіп көбейтпеңдер. Қазір тамақтанып алып, потом бүгін күшті кино көретін погода болыпты. Жан, берсе қолыңды. Аузымды ашайын ұстаймын сол кезде. Күшті кино көретін погода болып тұр. Бүгін күшті кино көріп, тып-тыныш кинотеатрда жатып алып берді. Бір кинодан шығып, екінші киноға кіріп, екінші кинодан шығып, үшінші киноға кіріп, сәресіне дейін осы жақтамыз деп ше. Жан, сол бізге ас болсын. Барлықтарыңызға ниеттеріңіз қабыл болсын. Әумин. Нормально көрініп тұрмын ба? Күшті болып тұрсың. Ей! Ей! Қарным Ей! Жаңа аузымнан ұрып, аузымды ашып жібере жаздады, қара аузыма кіріп кетті. Мә! Ей! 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 Ал, ұр сал, тоқта, ал, бүйтіп тұрамын, ұр сал. Ұр! Ұр! Ұр, өлтір! Қатып қалғансың ғой. Не үшін 3А? Мынау А жоқ, ол болмай қалды ол. Жаным, қолың қатты ғой. Жүрегінің түрін қара. Мынау не жүрек па? Сен не дедің?